Қымбатты телекөрермен, біз эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы және біздің студиямыздың төріне келіп жайғасқан кезекті мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. Темуралина Шынар Тынышбайқызы, Қонаев атындағы жалпы білім беретін орта мектеп гимназиясының көркем еңбек пәнінің мұғалімі, қолөнер шебері. Қош келдіңіз, көңіліңіз қалай? Жақсы, өте жақсы, рахмет. Енді бүгін біздің студиямызда осындай бір ерекше дүниелермен, бұйымдармен сән беріп отырсыз. Жалпы бұл қолөнер түрі қалай аталады? Қолөнермен айналысып жүргеніңізге қанша уақыт болды? Бұл қолөнер түрі оюлы пано деп аталады. Бұл туынды биыл қыс мезгілінде ойға келді, содан жасадым. Жалпы қолөнер шеберінде мен 12 жасынан бастап тігіншілікпен айналысамын. Кішкентай кезімнен бастап бірнеше одақтың мүшесімін, негізі киім дизайнерімін. Және де осы біздің гимназияда Дінмұхаммед Қонаев атындағы қазіргі кезде көркем еңбек пәнінің мұғалімі болып жұмыс жасаймын. Дизайнер оның үстіне киім тігетін шығарсыз, иә? Әрі тігінші деп те айтуға болатын шығар. Негізі аталмыш өнерге деген қызығушылық қай кезден басталды? Енді 12 жасынан басталды деп айтып жатырсыз қой. Бірақ белгілі бір нәрсе сеп болуы керек қой оған. Иә, сеп болды. Бұрынғы кішкентай кезінде негізі аппликация жасаған жақсы көретінмін, оюларды ойып. Өсе келе білдім, нағашы әжем де, туған әжем де шебер болған екен. Өз әжем, туған әжем жаңағы киім тігеді екен. Ол кісіні танымаймын, есінде сәл барды, бірақ нағашы әжем мені бақты. Ол кісі кәдімгі құрақ құрауды үйретті. Ал оюды өзім қызығушылығыммен ойып жасай бастадым. Және де ең алғашқы көрмемді 2012 жылы ұйымдастырып, бұған дейін автодорожный колледжде жұмыс жасағанмын, сонда әкімшілік көмек берген ең алғашқы көрмемді ұйымдастырып, даму қоры көріп, соны газеттен, теледидардан тігін машинасын сыйлаған. Негізі менде мындай қол машина болады ғой, соны мен тігіп жүрдім бұрынғы замандағы. Қазір бірнеше машинам бар, үйден тапсырыс қабылдаймын. Және де осындай пано картинам республикалық фестивальда гран-при алдым. Осы паномен сосын біреуі Алматының төрінде мұражайда әлі отыр, шеберлер мұражайында. Енді мына бұйымдарыңыз қызықтырып отыр, иә? Пано жасау техникасы туралы айтып өтсеңіз, иә? Бұл жаңағы матадан ойып тігіп жасалады, иә? Қанша уақыт кетеді, қалай жасалады? Бізде енді біз мұғалімбіз, жақ кейде шабыт келіп қалған кезде бір күнде бітіп қалатын нелер болады. Мысалы, мынаған дейін істегенді бір апта істедім, ал мынаны бір күнде бітірдім. Мыналар енді өте жеңіл емес деп айтамын. Өйткені мына жұмыс бізде міне тек көктеп дайындалып тұр. Әзірге бұның шеттерін жіңішке таспамен бастырып, жиектерін тігіп, сосын тастар жабыстыру керек әдемі болу үшін. Мына панода әлі аяқталған жоқ. Жан жағында жасап, таспа, жалпақ таспамен рамкасын шығару керек. А оюдың дизайнын өзің жасайсыз ба? Оюды кейде өзім оямын, кейде болады, кейде дайын оюларды орналастырамын. Белгілі бір паноны жасау үшін кететін уақыт ол әрине әрбір жеке қолөнердің шеберлігіне байланысты шығар. Біреуін бір күнде, біреуін екі күнде жасауыңыз бек мүмкін. Бірақ сырт көзге қараған кезде қарапайым оюды қиып ала салып, кенеп қаптың бетіне жапсыра салған сияқты ол көрінуі мүмкін. Тура сол секілді нәрселер сізге жиі айтыла ма? Мысалы, еңбегіңіздің еленбей қалатын тұстары болып тұра ма ондай? Әй, бұрын деген оп-оңай жұмыс қой деп айтқан мен. Бұны тек шеберлер ғана айталады, хас шеберлер айтады. Жай адамдар әнен бұны түсінбейді ғой. Және бұны үйретті деген офлайн-онлайн мастер-класстар сұралады. Қазір сұраныс бар ма? Сұраныс бар, сұраныс. Қазір мен тек қана паномен емес, жалпы шоперлар деген, оюлы шопер. Соған сұраныс болып, офлайн мастер-класс өткізіп жатыр, онлайн оқуларым бар. Амна туындыларыңызды алып жатама сұраныс? Алады, алады. Бұны көрмелерге апарған кезде мен бірталай туындыларым өтіп өткен. Ол жерде енді хас шеберлер болады ғой, мен өзім ол жерде шебер деп есептеген жоқпын. Бірақ сонда да барлық жасаған заттарым өтті. Өте жақсы, риза болдым. Бұған дейін бір рет сіздің өзіңіздің жеке көрмеңіз өтті. Жеке көрмем. Бірақ қазір өзіңіз білетін боларсыз, дәл осы қолөнер шеберлерінен тұратын республикалық галерея не болмаса көрме өтеді жыл сайын. Қателеспесем, өткен жылы мына 2023 жылдың соңында ол Астана қаласында өтті, Елорда төрінде. Тура сол секілді республикалық көрмелерге өзіңіздің осынау туындыларыңызды апарып көрсеткен сәттеріңіз болды ма? Не болмаса шақырту алған? Болды. Халықаралық көрме болды. Бізде Алматыда 10 күн болды, сонда мен болдым. Сонда заттарымыз өтті. Шетелдіктер онда өте көп болды. Халықаралық көрмеге бардық, иә. Шетелдіктерден қызығушылық бар ма негізі? Өте жақсы.
өте жақсы. Қол өнерге деген әсіресе қызығушылығы өте жоғары екен. Жалпы қол өнерге, тігіншілерге қазіргі таңда қандай мүмкіндіктер жасалады сіздер үшін? Сіздер үшін бізге көп қолдау көрсетіледі. Сол одақтың мүшесі болсаңыз, мысалы, тегін жұмыстан мысалы тегін мүмкіндік беріледі, барып қайту жолы төленеді және де анда тұрақтайтын мысалы бірнеше күн емес 10 күндей болдық біз тегін болды бәрі жататын жеріміз бәрі тұратын жерімізге шейін тегін болды өте жақсы көмек болды халықаралық көрмеге бірінші рет баруым мен өте жақсы болды өте риза болдым енді қолөнердің қазіргі таңда түр-түрі бар ғой өзіңіз жалпы дәл осы пано техникасын таңдауыңызға не себеп болды дәл осы іспен айналысуға біздің мектеп мен жаңа айттым ғой Дінмұхаммед Қонаев гимназиясында бізде бізде әріптестер көп әрине көркемдік пәннің бізге бұйрық болды әркім өз бір туындысын көрсетсін деген әкімшіліктен сосын мен қарап тұрып бізде қандай нәрсе жоқ соны жасап шығару керек болды сол ойыма келіп осы затты жасап шығардым ол алысқа дейін барады деп ойламадым алматының төріне кетеді деп бұндай пано бірақ сонда да қуаныштымын ризамын Мен көп адамнан естідім осы уақытқа дейін телеарнамызға келіп сұхбат берген және оның ішінде қолөнершілер мына бір нәрсені жиі айтады қолөнерді таңдаған себебім себебі ол менің жанымның қалауы дейді әрі мен сол іспен айналысатын болсам ол маған тура бір терапия сияқты жаным тынышталып қалады дейді осы рас па негізі рас менің алғашқы көрменің атауы да өнерім көңілімнің жұмағы деп аталады бұл қай жылы өтті ол 2012 жылы өтті біраз уақыт болыпты ғой иә біраз уақыт болды иә одан кейін де даму қорында бірнеше пилоттық жобалар болды екеуінде екі мәрте жеңімпаз болдым жаңа ательеге керекті заттарымызды берілді сол жерде ақшалай да ұтыстар болды қазір енді әділқазылар мүшесіндемін ол жақта бұл өнермен әр адам әр бір шебер өзінің ісімен айналысқан кезде жақсы көретін ісімен әрине бәрін ұмытып кетесіз тамақ жеуді ұмытып кетесіз уақытты күннің қай мезгіл екенін ұмытып кетесіз өйткені бұл өзіңіздің әлеміңіз сиқырлы бір әлем сияқты болады дәл осы қолөнерге оқушылар қаншалықты қызығушылық танытады өте күшті қызығушылық танытады бір екі шәкіртім бар дайындап отқан халықаралық көрмеге апарамын деп мен көбіне орыс класстарына беремін орыс қыздары осындай неге қызығатыны бар олар да тура сол сіз секілді паномен айналыса ма әлде олардың бағыты кішкене басқаша бағыты басқаша тоқымадан үйреттім тоқыма тоқып енді 15-20 шақты ойыншығын дайындап отыр тоқып қолөнерін сол қызды алып кетемін деп тілек білдіріп отырмын мысалы ақындар иә шынар ханым өлең шығаратын болса шабытты күтеді кейбірі тіпті шақырады тура сол секілді қолөнершілер белгілі бір туындыны жасау үшін идеяны қайдан алады ерік жігерді күшті шыдамдылықты сабырлықты көбіне бізге ой келеді бір мысалы шаруаны істер кезде мысалы ой келеді так неден бастау керек деген сияқты сосын қалай әдемі қалай ерекшеленгім келеді деген ой келеді қалай назарды аударсам екен қалай бағаға жетсем екен жоғары бағаға мен өзімде сондай ой болады жоғары бағаласа екен үтір нүктесіне дейін бәрі керемет болса екен деген барлығын есептейміз сол кезде бір ойымызға осы туындылар келеді бірдеңесін үйлестіру көз алдымызға мысалы суретшілерде мысалы сурет салынып тұрады бір образды көрген кезде немесе бір мәтінді айтып берген кезде уже образ келіп тұрады ол кісілердің көзіне сол сияқты бізге де жайлап жайлап схема сызылып тұрады мысалы біреу киіміңізді қысқартыңыз я болмаса мынадай көйлек тіккен біз уже көзімізде салып тұрамыз визуально ойша кескіндемесін жасап аласыздар ма кескіндемесін жасап сол сияқты бізге идея келіп тұрады тез тез қағазға түсіріп аламыз түсірмесек уже ол идея ұшып кетеді шабытты ұшып кетеді бірақ кейде бір аяқ астынан келіп қалған кезде отырған жерінен тұрмастан істеп тастайтын сондай жұмыстар бар иә әріптесім айтқандай бұл іс үлкен сабырлық талап етеді өзіңіз сабырлы адамдардың қатарына жатасыз ба әрине сабырлы болмасам бұндай туынды жасау екіталай менің негізі суретке ебім бар бағдарлама басында да айтқан едім бірақ белгілі бір салып жатқан суретім қате кететін болса ойымдағыдай сала алмай қалсам бірден жыртып тастайтын эмоция еріп кететін сәттерім жиі болады да соған байланысты мысалы сіздердің өз туындыларыңыз көңілдеріңізден шықпаса лақтыртпаса жыртып тастау деген нәрсе жиі бола ма әлде болмай ма жоқ жоқ мың сөгітіп мың тігеміз қолымыз ұшталғанша дейін ебін тапқанша дейміз киім тіккенде солаймыз оқушыларым да айтады апай неге қайта қайта тігіп мынаны мың рет сөгітіп бірінші контрольный тігеміз сосын көмекшісін тігеміз сосын барып іс машинаға саламыз өйткені іс машинаға қабыстырып сала алмайсыз қолдарың ептелмеген деп іс машинаны үйреткен кезде іс машинамен жұмыс жасаймыз сол кезде барып балдар түсінеді
Ал жапқышты тіккен кезде, алдымен көктейміз, өйткені мата тайып кетеді деп. Қолдарын әбден жатқызамыз. Енді содан кейін қол ептілгеннен кейін ұрт көзді жұмып қойыпты, түге береді қыздар. Оқушылар демекші, қазіргі таңда мектепте ұлттық құндылықтарға, ұлттық өнерге ерекше аса мән беріліп жатыр. Дәл осы қолөнер жалпы бала тәрбиесіне балаға қалай әсер етеді? Өте жақсы әсер етеді, өйткені өнердің керемет дамып келе жатқан кезі ғой қазір. Ұлттық жаңғыру дейміз, мәдениетімізді жаңғыру. Тек қана енді мен орыс класын оқытқандықтан олар көбіне қазақтың несіне көбісі қызықпайды енді былай. Өздерінде нелер бар, біздің оқулықта бар ғой жан жақты өнер түрлері, түрлі халықтың өнері. Соны біз айтып, түсіндіріп, өздерінің жүрегіне жақын өнер түріне баулаймыз. Тек қана жаңағы тігіншілік емес, біреуі жаңағы гжелка өнерін жақсы көреді, сурет қалқаламен сурет салған жақсы көреді. Мысалы, славян халқының өнерін, тағы басқасы жаңағы біз тамақта пісіртеміз, бізде өзіміздің кухнямыз бар, мысалы, тамақ пісіргенде жақсы көреді деген сияқты, өзінің ұлттық тағамдарын. Сондайда өнерлеріміз бар. Жалпы қанша жылдық тәжірибеңіз бар? Сол 12 жастан бастап қызыққан сәтіңізден бастап есептесек мысалы. Оны есептесек едім бір 28-30 жылдай бар. 30 жыл деп айтайық, иә? Осы 30 жылдың ішінде өзіңіздің көңіліңізден шыққан, өте қатты ұнаған, ешқашан ұмыта алмайтын, тіпті қанша ақша берсе де саудаға сата алмайтын бір таңдаулы бір туындыңыз туралы айтып беріңізші. Оған қанша уақыт кетті шамамен деген сияқты. Ондай туындылар өте көп. Бірақ енді арасында біреу болады ғой бір. Өзіңізге өте қатты ұнайтын. Бар идеяңызды берген. Бәлкім алғашқы жасаған туындыңыз? Алғашқы жасаған туындым ол марқұм әжеме тігіп берген жылтыр көйлек. Ол кезде мен тігінші емеспін, 12 жасында машинкасын айналдырып отырып, үйреніп отырған кезде әжем мата тастаған. Мә, көйлек тігіп бер маған. Тігіп берген көйлек тар болса да сол көйлекті киіп кетті. Сол есінде қалды, сол жылтыр көйлек. Себебі әжеңізбен естеліктермен байланысты дейсіз. Әжем бір жыл еді соны шешпей, өте риза болды, еңбегім қайтты деп. Қазір енді мынадай жастар болады, оқушылар деп айтуға болатын шығар, қолынан іс келеді, ебі бар, бірақ оны құнттамай жүрген, ыждағаттамай жүрген адамдар болады. Соларға қолөнер шебері ретінде өз ақыл кеңесіңізді берсеңіз. Бір өнерді бастағасын соңына дейін апарса, міндетті түрде оның жемісі болады. Қазір жас кезіңізде, бойда күш қайрат бар кезде, шыдамдылық бар кезде өнерді игеріп алған дұрыс деп ойлаймын. Және сол өнерде нәтиже шығарған дұрыс деп ойлаймын. Рахмет, Шынар ханым. Неде болса бағдарламызға келіп, өзіңіздің таңдаулы туындыларыңызды алып келіп, көрсетіп, міне біздерде мынадай бар, мынадай бар деп көрерменнің назарына ұсынып жатқаныңызға, танымда ақпарат айтқаныңызға, ақыл кеңесіңізге ризашылығымызды білдіргіміз келеді. Шабытыңыз сарқылмасын, толағай-толағай шығармашылық табыс тілейміз. Шәкірттеріңіз көп болсын. Рахмет, өте көп-көп рахмет. Шақырғандарыңызға рахмет. Келген сізге рахмет.